Солтүстік Қазақстандағы Кондратовка ауылында 4 күннен бері жарық та, су да жоқ. 200-ге тарта түтіні бар елді мекенге электр қуатын тарататын 2 трансформатордың бірі істен шыққан. Салдарынан 50 үй жарықсыз қалды. Ауылдағы құдық та электрмен жұмыс істейді. Ол да істен шыққандықтан тұрғындар суды көрші ауылдардан тасып жатыр. Тұрғындар мәселенің дер кезінде шешілмегеніне ашулы, жергілікті билік өкілдері жарамсыз трансформаторды жуық арада жаңасына алмастыратынын айтты. Включили свет. Жарық болмағандықтан инкубатор суып қалды. 80 жұмыртқа тоңазытқыштағы ет далаға кетті. Ауылда құс өсіріп сататындар көп. Біз ғана емес, қаншама адам осындай шығынға батты.